Оңтүстік Қазақстан облысының Мақтажан ауылында мектеп құрылысына жер табылмай жатыр. Мақтарал ауданының басшылары білім ұясына ыңғайлы орын тауып бере алмауда. Сөйтіп, елді мекеннен әлде қайда шалғай жерден құрылыс орнын бекітіп беріпті. Ал бұған жергілікті жұрт наразы, әсіресе қыстың көзі қырауда балаларымызды соншама жерге стандалтқымыз келмейді дейді тұрғындар. Шенеуніктердің шығарған шешіміне келіспеген жұрттың уәжін осы өңірдегі тілшіміз Мақсат Жақсыбайұлы тыңдап қайтты. Қазғатар тізілген мына жұрттың барлығы ауылдан алыс орналасатын мектептің құрылысына қарсы. Жердің бәрін жекеменшікке таратып жіберген шенеуніктер енді мемлекеттік маңызы бар іске келгенде шарасыздың күйін кешіп отыр дейді ашынған жұрт. Биыл ғана естік, со шетте болады, медпункте болады, сол жерде мектепте болады деп естік. Тек тұрғындар ғана емес, мектепте еңбек етіп жүрген мұғалімдер де мұндай шешіммен келіспейді. Кең даладан ұлтарақтай жер таппай отырған биліктің бұл шешіміне түсінбейді ал. Қазақстан жер жүзінде жер көлемі жағынан 9-шы орын алады. Әр адамға шаққанда 17 гадан тура келеді екен. Әр адамға шаққанда, а біз бір мектеп салу үшін 3 га жер таппай отырмыз. ФАП салу үшін 30 сотыр жер жоқ. Болған ол жерлер баяғыда. Кеңес одағының кезінде қалдырылған жерлер бар еді. Расширениеге. Осындай тұрғын үй, әртүрлі өндіріс орындарын салуға қалдырған жердің бәрін бір жаңағыдай пысықайлар қандай бір жолдарменен өздеріне қаратып алған қосар тілем. Айдаладан тігілетін Ақотау Мақтажандағы жаңа мектеп дәл осы жерден бой көтермекші. Ауыл басынан 3,5 шақырым жерде орналасатын білім ошағы оқушылар үшін қашық болары анық. Күз бен қыста және көктемде келіп кету қиынның қиыны екені сөзсіз. Ал есесіне Өзбекстан шекарасы іргеде жатыр. Шекараның тұсындағы өте қиын ол жер. Себебі ол жерде солдаттар тұрады. Олардан жаңа балдар ойнап өтіп кетуі де мүмкін. Ода қиын енді жағдай. Біз қарсымыз негіз ояқа неғылуға. 2000-нан астам тұрғыны бар Мақтажан ауылында мектеп құрылысының мәселесі осылайша күрделеніп тұр. Дегенмен білім ошағын салуды тездетпесе, балалар жуық арада дәріс алатын жер таппай қалуы мүмкін. Өткені 50-ші жылдары салынып, әбден тозығы жеткен ескі нысанның қабырғасы қақырай бастаған. Тар бөлмелерде 450 шәкіртке білім беру мүмкін емес. Үш ауысымда оқитыны аздай, оқушыларға заманауи жағдай да жасалынбаған деп отыр педагогтар. Ал жер болған жаңа мектептің жайлы бола қоюы тағы екіталай. Әзірге құрылысқа ешқандай дайындық жүргізіліп жатқан жоқ. Сәулетшілер тек жер бөліп берумен ғана шектелуде. Құрылыс бөлімінен әкімшілікке, жер бөліп беріңдер мектепке деп 150 орындық Мақтажанда. Сондықтан кейін әкімнің кескен түрде біз ауылдың ішінен табылмай, ол аржақты учаскеге берген жерден 295 екектер 95 сотық жер. Ауылдың ішінде деп айтсақ. Ауылдың ішінде болды. Ол шешім бар. 3,5 километр ауылдың сыртында деп шешім. Жоқ, 3,5 болған деген басқа жер болмаса біз қайда? Қалың қауым мен педагогтардың өтінішіне қатысты ауыл әкімінің де айтары былай болды. Мүмкіншілікке байланысты ғой. Кім мысалы үшін өзінің мына егістік жерінен пашнядан ешкім өзінің жерін бермейді ғой. Пашняға 49 жылға бекітіліп берілген үкіметтің мемлекеттік қосақтары бар әр азаматтың, әр үйдің. Ол біреудің жерін қалай алып бересің? Ауыл басшысы мен сәулетшінің айтқаны бір болғандықтан жергілікті жұрттың ендігі үміті Мақтарал ауданының әкімінде ғана болып отыр. Егер одан да қайран болмаса, елбасына хат жазуға әзірміз дейді тұрғындар. Мақсат Жақсыбайұлы, Бахадыр Тәжібаев, Виталий Зайнтинов, 7-ші арна, Оңтүстік Қазақстан облысынан.